Аллаға әуелі рахмет, тірлікті мынау жаратқан. Анама шексіз рахмет, ақ сүт берген, толғатқан. Әкеме айтам мың алғыс, ұрпақта жібін таратқан. Бауырға туған рахмет, қолдаған, сүйген, жұбатқан. Құрметті ұстаздар, мен сіздерді алғыс айту мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер жастардың болашағын айқындайсыздар. Бүгін екен дәндеріңіз ертеңгі күннің жеңісті, жемісті күннің кепілі. Сондықтан да бізге екінші ана болып, тәлім тәрбие бергендеріңіз үшін мың алғыс. Ақ халатты абзал жандарымыз болмағанда, жер бетінде тіршілік болар ма еді? Басымыз ауырғанда, денеміз сыздағанда жүгінетін адамдарымыз ол дәрігерлер. Біздің мектепте дәл осы дәрежелі, нәзік жанды, ақ халатты, яғни Гүлбану апайға басымызды иіп, алғысымыз шексіз. Яғни дәрігерлерге мың алғыс айтқымыз келеді. Соның арасында флюорографияға байланысты біздің өкпемізді тексеру жайында немесе бір ақау болса, соған байланысты біздің өмірімізді сақтап, бізге кеңес айтып, және де өмір сүруімізге бір ықпалын тигізетін, өміріміздегі ең басты адамдарымыздың бірі ол біздің дәрігерлеріміз. Сіздерге мың алғыс айтамыз. Бері жақын тұрсаңыз, осылайша біз алғысымызды білдіреміз дәрігерлерге. Үлкен рахмет сізге. Біз 7-мектеп оқушылары, біз өзіміз